Нұр Отан партиясының қалалық филиалы жанындағы мониторингтік топ халықтың әлеуметтік осал тобына арналған үйлердің құрылыс барысымен танысты. Бүгінгі күні облыс орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға көп балалы отбасыларына берілетін мұндай екі үй салынып бітті. Жақын уақытта олар әкімдік кезегінде тұрғандарға берілмек. Бүгінгі күні Петропавл қаласы әкімдігінде 15 мыңға жуық адам пәтер кезегінде тұр. Оның жартысы халықтың әлеуметтік осал тобы. Қазіргі кезде облыс орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға көппалалы отбасыларына арналған екі үйдің құрылысы аяқталды. Олар Первомайская көшесінің бойында орналасқан. Бұл жерде құрылыс жұмыстары 2019 жылдың мамыр айында басталды. 93 пәтерлі екі үйдің бірінші қабаттарында мүгедектерге арналған арнайы көтергіш пандус та орнатылған. На первых этажах проектом предусмотрено подъемники. Жобаға сәйкес әр подъездің бірінші қабатында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көтергіш пандустар орнатылды. Яғни бұл үйге мүгедектер еш қиындықсыз өздері кіріп шығалады. Жалпы жобаның құны 800 миллион теңге шамасында. Нысан мерзімінде тапсырылды. Құрылыс барысында да арнайы мониторингтік топтар келіп жұмыс барысын бақылап тұрды. Қазіргі кезде үй су, жарық және жылумен қамтамасыз етілген. Бұл үйлер халықтың әлеуметтік осал тобына жалға берілмек. Олар айына шамамен 10 мың теңге төлейді. Жалға алушылар өз пәтерлерін сатып алғанша осы үйде тұруға мүмкіндігі бар. Оның алдында біз мынау үйлер тек салынып жатқан кезінде, содан кейін жұмыс барысында біз келіп қараған болатынбызда. Ең бастысы біз қандай жұмыстар өткізіліп жатқанын, оның сапасын бақылап жүретінбізді. Ал бүгін мынау үйлер толық салынды. Жақын арада өшіретті тұрған адамдарға мынау үйлер беріледі. Ол әлеуметтік жағдай нашар мұқтаж адамдарға берілетін болады. Зейнеткерлер бар оның арасында, содан кейін жетім балалар, көппалалы аналар, солар, сол категориялар осы үйге кіре алады. Біз бүгін пәтерлердің ішіне кіріп қарадық, подъездарды қарадық. Екі үйде екі және бір бөлмелі пәтерлер бар. Бөлме шамамен 18 шаршы метр. Баспаналарға жылу, жарық және су желілері тартылған. Жалпы дәл осындай үй Береке ықшамауданында да салынып жатыр. Ол келер жылдың көктеміне дейін аяқталмақ. Майгүл Сейілбек, Райынбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.